Исәнмез, кадерле укучылар. Мен сезне онлайн мәктәптә күрүемә бик шатмын. Біз сезнең белән алдагы дәрестә кислоталарның химик үзәкләрен өйрәндек. Ә хәзер әйдәгез алган белемнәрне ныгытып, биремнәр чишеп алыйк. Бирем номер 1. Беренче биремдә сезгә тест бирелгән. Сез экранда тестның сорауларын күрәсез. Хәзер дөрес җаваплар белән танышып бетегез. Бирем номер 2. Бирелгән кислота хлорид кислотасы, H-хлор, түбәндәге кайсы матдәләр белән реакция керә? Калий OH, P2O5, феррум, купрум SO4, аргентум, натрий 2O. Мөмкин булган реакция тигезләмәләрен языгыз, аңлатыгыз. Реакция кагыйдәләрен, тигезләмәләрен, реакция тибын, матдәләрнең исемнәрен языгыз. Cevap. Birinchisi, nigez yoki amfoter gidroksid kislotалар белән реакция кереп, тыз һәм су барка китерәләр. Калий OH плюс H-хлор, калий хлор плюс H2O, калий хлориды. Икенчесе, водородка кадәр урнашкан металлар кислоталар белән реакция кереп, тыз һәм водород барка китерәләр. Бу безнең алмаштыру реакциясе. Феррум плюс 2H-хлор килеп чыга феррум хлор 2 плюс H2. Килеп чыккан тызның исеме тимер 2 хлориды. Өченче, нигез оксиды яки амфотер оксид плюс кислота, тыз плюс су. Бу безнең алмашу реакциясе. Натрий 2O плюс H-хлор килеп чыган натрий хлор плюс H2O. Килеп чыккан тызның исеме натрий хлориды. Бирем номер 3. Химик реакцияләр схемаларында тиешле матдәләрнең формулаларын, реакция кагыйдәләрен, реакция тибын, матдәләрнең исемнәрен языгыз. Cevap. Silti плюс кислота оксиды, тыз плюс су. Бу безнең алмашу реакциясе. 2 калий OH плюс N2O3 килеп чыга 2 калий NO3 плюс H2O. Б реакциясе. Нигез оксиды яки амфотер оксид плюс кислота килеп чыга тыз плюс су. Алмашу реакциясе. Кальций OH шиклетелгән плюс 2H бром килеп чыга кальций бром 2 плюс H2O. В. Водородтан соң урнашкан металл плюс кислота. H2 суыр куертылган, H3 куертылган, H3 сыйгайтылган, килеп чыга тыз, газ, су. Газ булырга мөмкин. Әгәр дә H2 суыр куертылган икән, газ SO2, H3 куертылган икән, газ NO2, H3 сыйгайтылган икән, газ була NO.
Аргентум плюс H2O көйіртілген. Келіп шыға аргентум NO3 плюс NO2 плюс H2O. Келіп шыққан тұздың есімі көміш нитраты, оксидның есімі была азот 4 оксиды. Г. Водородқа көдер ұнашқан металл плюс кислота, келіп шыға тұз плюс водород, алмаштыру реакциясы. Магний плюс 2H йод, келіп шыға магний йод 2 плюс H2. Келіп шыққан тұздың есімі магний иодиді. Берем номер 4. Түбәндәге әүрілішлерге туры келген химик реакцияларын тегізлемелерін язығыз. Реакцияның қағидәсін, реакция тибін, мәдделерінің исемлерін язығыз. П. Табырға керек P2O5, анан табыз H3PO4, анарысын кальций H2PO4 екілетілген, хем анардан кетіріп шығарабыз H3PO4. Жауап. Бірінші, не металл плюс кислород келіп шыға не металл О. Қошылу реакциясы. 4P плюс 5O2 келіп шыға 2P2O5. Фосфор 5 оксиді. Екінші, кислота оксиді плюс су келіп шыға кислота. Қошылу реакциясы. P2O5 плюс H2O келіп шыға 2H3PO4. Ортофосфат кислотасы. Үшінші, негіз яки амфотер гидроксид плюс кислота келіп шыға тұз плюс су. Алмашу реакциясы. H кальций OH екілетілген плюс 2H3PO4 келіп шыға кальций H2PO4 екілетілген плюс 6H2O. Кальций ортофосфаты. Дүртінші, тұз плюс кислота, демек кішлі кислота, кішсіз кислотаның тұз составынан қоп шығара, келіп шыға яңа тұз плюс яңа кислота. Кальций H2PO4 екілетілген плюс H2SO4 көйіртілген, келіп шыға 2H3PO4 плюс H кальций SO4. Бұл біздің алмашу реакциясы. Берем номер 5. Екі пробиркада сульфат һәм хлорид кислоталары эремәләре берілген. Бұл екі мәддәне химик ысул белән ничек танып белергә мөмкин? Рүшәнік таблицасын қарайбыз, һәм аннан сульфат һәм хлорид ионларының нинди катион белән отырым хасил иткәнен қарайбыз. Тұз плюс кислота келіп шыға яңа тұз плюс яңа кислота. H2SO4 плюс барий хлор 2 келіп шыға барий SO4 плюс 2H хлор. Барий SO4 ак төстәге отырым. Аргентум NO3 плюс H хлор келіп шыға аргентум хлор плюс HNO3. Аргентум хлор ак төстәге иремшек сыман отырым. Қадірлі оқушыларыбыз, біздің кислоталарының химик үзіклері бойынша практикаліші темам. Сізге келешекте оңышлар тілеп қалам. Келесі шырашуларға қадір сау болыңыз.